Ассалаумағалейкум қазақ елі, отандастар, жерлестер, туыстар, бауырлар. Мен Маржан қыздарыңыз әдеттегідей Америкадан алдарыңызға шығып отырмын. Бүгін тағы да сол, мынау келе жатқан референдум, біздің мынау жемқор депутаттар орындарында отырып алып, халық үшін ауыздарын ашуға жарамай, тек қана жаңағы жалақысын алып, өз бас күйін күйттеп жүрген кісілер жайлы. Мынау Тоқаевқа сеніп жүргендер жаңағы, қалай айтсам екен, ол адал, ол дипломат, оның ұрлық-қарлықта көрінген жоқ, үйтті-бүйтті сөйтті дегендерге. Мына жаңағы жақында осы бір күндікте өткен ғой дейм, оны неғымадым, мына кімге берген? Құрышбаев Ақылбек деген депутаттан, жаңағы Ордалайфтағы журналист жігітіміз және бір қыз не қойып жатыр, жаңағы мынау референдум жайында сұрақтар қойып жатыр. Сол жерде жаңағы қыздың сұрағы, қыз баланың сұрағы бедейді. Міне Тоқаев дейді, ешқандай да ұрлық-қарлығы жоқ, ол кісінің артында ешқандай жоқ, сол туралы енді андай-мындай дейді. Көрдіңіздер ме? Егер журналистердің өзі шатасып отырған болса, оны түсінемін, мүмкін олар ашық айтуға қорқып отыр, ал оның бәрі жаңағы шатасулық, Тоқаевтың арты таза деген. Оның арты ешқандай да таза емес. Бұның бәрін ана жолы Навальный бәрін ашып жайып берген. Міне почти дәлелденіп тұр. Кадастрлық номеріне дейін бар. Сол Алматыдағы жаңағы резиденциялары, міне мемлекетке тиесілі жаңағы нелерді, ғимараттарды жекешелендірген. Мақұл, 90-шы жылдар болса екен, ол кезде бәрі шатасып атты, былығып атты, сол кезде соны пайдаланып, сөйтіп жекешелендіріп алды дейтін болсақ. Бұл кешегі осы, міне 2000 жылдан кейінгі болып атқан оқиғалар. Көрдіңіздер ма? Одан қалды. Мынау Астанада, жаңағы Ордалайфтағы журналист жігітіміз спикерлерге сол жердегі олардың аттарын айтпай қойын, уақыттарыңызды алып, міне соларға жаңағы вице-министрлерге сауал қойып жатыр. Сол кезде сұрайды, мына Астанада дейді, Тоқаевқа жаңа резиденция салынып жатыр екен. Ал ресми жауаптары бойынша ол резиденция ресми тұлғаларға арналған екен дейді. Соған не дейсіз десе, бұл жайында бізде жауабымыз жоқ дейді. Ал ресми жауапқа қаржы министріне берген кезде, бұл құпия нелер болғаннан кейін, бұған бізде ақпарат жоқ, бере алмаймыз дейді. Сонда қараңыздар, үкіметтің, мына халықтың, мемлекеттің ақшасына резиденция салынады, ресми тұлғаларға, ресми тұлғам сол Тоқаев, ресми тұлғаға резиденция салынады, халықтың ақшасы сөз жерге жұмсалады, мыңдаған, миллиондаған қазақ халқын үйсіз күйсіз жүрген кезде Тоқаевқа ресми тұлғаға резиденция салынады. Қаншама сала беруге болады сол резиденцияларды? Міне, арты таза, Тоқаев адал дегендерге жауап осындай. Қараңыздар, анда-санда мынау желілерде көп бұл туралы мәліметтер. Баласында қаншама нелер бар екен, қандай майшелпекті илеп отырған бәрін көресіздер. Қарындасы қаншамаға, жиендері қаншама, жаңағы, қалай айтсам екен, мынау мемлекеттік ғимараттарды қалай жекешелендіргені, мемлекеттің ақшасын қалай олайда бұлай шайқап, өздеріне жаңағы жасап жатқаны. Бірақ оның бәрін тәптіштеп, сіздерде миыңызды ашты, айтпай қой, мынау для общего, жаңағы ойланыңыздар, көріңіздер, ізденіңіздер, егер қызық болса. Оны іздегілеріңіз келмесе, міне желіде де көп оны өстіп мен сияқты айтып тұрғандар. Әсіресе мынау Навальный бұның бәрін жақсылап ашып айтып кетті. Көрдіңіздер ма? Міне Тоқаевқа сенген сенушілер, әлде де мүмкіншілік берушілер, қолы, басы, бәр жері қанға, қазақтың қанына батып отырған Тоқаевқа сенім артушылар, міне осындайды тыңдаңыздар, көріңіздер. Былықтың үстінде бұл деген жаңағы үндемей ғана не істегені. Бұны қазір ашып айтпай жатқаны, өйткені ол қазір билікте отыр. Ертең биліктен кетісімен
екінің бірі мынау журналист бәрін сайрап шыға келеді. Сол жердегі жаңағы депутаттарың да сайрап бәрін айтып шыға келеді. Көрдіңіздер ма? Кезінде де Назарбаевтың шетелде бәр жақта, жан жақта бәрі айтып жүрген кезде елдің ішінде осындай батырлар жоқ болды. Оның бәрін айтып бетіне басатын. Міне орнынан кетіп еді, қазір ойбай Назарбаев ондай, сондай, бұндай деп енді айтып жатыр, бірақ әлі де соны тәлкілеуге, конфискация жасауға міне Тоқаев жол бермей отыр. Өйткені бәрі бір-бірімен ауыз жаласқан, ұрлық-қарлығы бәрі бірге. Назарбаевтың жүйесінен алысқа кеткен жоқ. Мынау жасайын деп отырған референдум, асығыс түрде жасалынып жатқан референдум, ертеңгі күні мынау маусым айында өтетін Біріккен ұлттар ұйымының жиынына дайындалып отырған дайындығы өзінің атын ақтап алу үшін. Ол референдумда халыққа маңызды ештеңе жоқ. Тіл жөнінде ештеңе жоқ. Мынау қала атауларын, көше атауларын, Назарбаевтың атын алып тастау туралы бір түйірде сөз жоқ. Өз жердегі жаңағы айтып тұрғаны Назарбаевтың алғаш президент емес екені ғана алынған, андай-мындай ол жазылмайды деген сияқты алдау сұрату. Негізінде президент мынау қазіргі бекітейін деп отырғаны, қазіргі президенттің артықшылықтары, міне асырау, қамтамасыз ету, күзету, бүкіл жаңағы президентті семьясымен қосып, мемлекеттің мойнында. Енді осы артықшылықтардың бәрі экс-президентке де тиесілі, то есть Назарбаевқа да тиесілі. Көрдіңіз ба? Сонымен қатар, міне президенттік кезінде жасаған қандай да бір қылмыстарына президенттіктен кеткеннен кейін қудаланбайды, жауапқа тартылмайды. Міне осының бәрін халықты алдастырып жаңағы референдумға алып кеп, соған даусын қолын алып алайын деп отыр. Егер де мынау референдумды болдыртпауға халықтың күші келсе, бойкотқа, жақсы болар еді, бірақ бұны Тоқаев біліп отыр, сол үшін де жасатпайды бұның бәрін. Бізде бір ғана жол, сол референдумға барып, жоқ деп жазып, оның ішінде жаңағы қалған өзгерістерінің бәрі деп, міне ең маңызды өзгеріс осыған болмай тұрғаннан кейін, міне қалғандарының тіпті маңызы жоқ. Өйткені саяси жүйеде президенттің басты рөлі бар деген сөз, бәрін өзі шешеді. Парламенттің ол жерде ешқандай да дауысы жоқ. Парламент конституциялық сотты тағайындай алмайды. Ал Тоқаев тағайындаған конституциялық сот қалған соттарды өз қолымен тағайындайды. Сонда бәрі айналып келіп, бір адамның, бір Тоқаевтың қолына бағынады. Тағдырын, бүкіл елдің, бүкіл мемлекеттің тағдырын бір Тоқаевтың қолына береміз. Соны бекітетін бұл референдум жасайын деп отырғаны. Бұның сөзін сөйлеп отырған депутаттардың бірі, енді бәрін жазған жоқ, біреуі мынау кім? Күрішбаев Ақылбек, бұл жерде де жаңағы беріп отырған сұхбатында мынау дейді, мынау өзгерістер жайында не айтасыз дейді. Бұл өзгерістер жайында оның айтатыны сол, Тоқаевты қолдайық, бәрі дұрыс. Бұл деген біздің жаңа Қазақстанға, жақсылап жаңағы әділетті жаңа Қазақстанды құруға бірден бір жолы деп отыр. Көрдіңіздер ма? Депутаттың айтып отырған сөзі, сенат депутаттың айтып отырған сөзі. Сонда бұл қара халықтың, мақұл оқымаған халықтың көзі жетіп біліп тұрған нәрсені бұл білмей тұр дегенге сену қиын. Бұл өтіріктен міне соны халықты алдастырып, өздерінің лауазымдарын пайдаланып, осындай сахнадан шығып, халыққа мияшу жасап отыр. Міне Тоқаевты қолдайық, Тоқаевты бүйтейік, Тоқаевты сөйтейік дейді. Тағы да міне тағы бір депутатымыз Бақыт Сұлтанов деген, міне екі ауданды аралау үшін, 10 миллион теңгеге жуық ақшаны шашып келген. 9 миллион, там бірдемесе мың, сонда 10 миллион теңгені шашып келіп отыр, үкіметтің ақшасын. Екі іс сапарға барғанына. Көрдіңіздер ма? Қандай қымбат бізге мынау жаңағы нелер, депутаттар. Тек іс сапарға барғанына 10 миллион
2-3 күннен ол жерде жылдап жатпаған шығар ол. Ол жерде ол 1-2 күнге барды, сол 1-2 күнде 10 миллион халықтың ақшасын желге шашып келді. Бұған жаңағы қаржы министрінің жауабы, мүмкін ана ұшаққа құятын майдың ақшасын төлеген шығар дейді. Көрдіңіздер ма соны кіргізген? Ол соншама не ол жаңағы күйіп баратқан дүние соншалықты бір өзі бір жеке самолетті жалдап, соған майды құйып, мемлекеттің ақшасынан сөйтіп барып келетін. Көрдіңіздер ма кімнің қаптап отырған? Өз жерде ешқандай өзгеріс болмайды. Ескі жүйенің аты ескі жүйе. Бұлар ешқашанда бұлардың енді жабысып отырғаны осылай міне рахат халықтың алдап ақшасын жеп отыруға. Сол үшін де бұлар сол жүйеден айырылмау үшін бәрін жасайды. Бәріне барады. Халыққа қарабет те болады. Көрдіңіздер ма халқым, алданбаңыздаршы. Өтінем сіздерден. Бірігіңіздер. Бірігіп, тездетіп, X күнін жақындатып, жеңіске жету керекпіз. Көрдіңіздер ма, мынау билік біліп отыр. X күннің жақын екенін біліп, сезіп отыр. Сол үшін де міне неше түрлі енді жаңағы ақсақалдыларды халықтың ішіне кіргізіп, басқа да әйелдерді, аналарды кіргізіп, осындай насихаттарды жүргізіп жүр. Тоқаевты қолдайық, мынау жаңа Қазақстанға бет бұрайық, әділ Қазақстан. Мына депутаттарың 2 сапарға 10 миллиондап ақша шашша, Тоқаевың резиденция құпия, ол мәлімет құпия айтпайды. Көрдіңіздер ма, мемлекеттің ақшасына резиденция салынады, бірақ оның ақпараттары құпия, айтуға болмайды. Мемлекеттің ақшасын алады екенсіңдер, көзімізді бақырайтып қойып халықтың, ал оны халықтан жаңағы отчетін бермейді екенсіңдер. Міне көрдіңіздер ма, бұлар деген биліктегілер өздерін құдай санап отыр. Бұлар ұмытып кетті, бұлар халықтың құлы екенін. Халықтың құлы, халық не айтса соны істеу керек. Халыққа отчетты беріп тұру керек. Жоқ, бұлар бәрін керісінше қойып, халық бұлардың құлы сияқты. Әрине енді 30 жыл бойы, мына Назарбаев өзі кезінде айтқан, бөліп алды, билей бер, бізде оңай қазақтарды билеу деп. Оның несі де жүр жаңағы, видео жазбасы да жүр, осы сөзімен тауып алып тыңдасаңыздар болады. Міне біздің қазақтарды дейді, бізге сырттан жаңағы соғыстың керегі жоқ, бізді алам дегендер 300-ге бөлетті, билей береді дейді. Міне көрдіңіздер ма? Қазірде міне осы саясатты ұстанып, халықтың арасында жаңағы өтірік халықтың жанашыры болып, кіріп алып, бәрін бір-біріне айдап салып. Сол үшін халқым бірігейік, бірігіңіздер, бірігіп, X күні жақындатып, ОДБК-дан шығатынымызды, мынау Евразия одағынан болғымыз келмейтінін, Ресеймен ешқандай да қарым-қатынаста болғымыз келмейтінін, Ресейдің Украинаға ашқан соғысына қарсы екенімізді бәр жерге жариялап айтып жүрейік. Аман болыңыздар. Алға қазақ елі.